Вести Дагестан. Сөйлейді Махашқала. Амансыңыз ба? Россияның радиосының FM-нің Махашқала бойынша 105.6 толқынында, Дербент бойынша 104.9 толқынында, Имхасаюрт бойынша 101 толқынында ана тілімізде соңғы хабарларды тыңламаға боласыз. Микрофонда өз хабаршымыз Анварбек Култаев, режиссерлық пультта Аида Гасанова. Алтыншы шақыртылынған Дағыстан Республикасының халық үйінің 33-ші сессиясы Махашқала қаласында міне бүгін 20 март күн күндізгі 11 сәтте Дағыстан Республикасының халық үйінің үйінлер залында өткөрілді. Оның күн кезегінде сосы елай тек бір сорау қаралады екен. Дағыстан Республикасының халық үйініна Дағыстан басы Владимир Васильевтің еберуі. Айтып озайық. Сосы еберу, әр жылдық еберу болады. Ем онда әдетінше көплігін түрлі мәселелері көтеріліп тұрадылар. Аналитиклер айтуларына ем тоқтастыруына көрі, бұл кезекте асыл мәселе социал-экономикалық соралары болмаға болайық. Владимир Васильевтің еберуін парламентлік иін залындан Йорық оқына етпеге қаралады деген тоқтастыруда бар. Ерманчы март күн Дағыстан Республикасының басы Владимир Васильев Дағыстан Республикасының халқына өзінің еберуін етеді. Бұл сосы еберу яңы осықта өткөрілмеге қаралады. Қайбір баспалар, телекөрсетулер, радио, сет йорықлары турадан тура еберуді трансляция етіп тұраяқлар екен. Елдің мәнелі политикалық өзгөрісін Дағыстан басының ем халқ үйінің сайтларында да қарамаға амалы боладылар. Айтып озайық, Дағыстан басы Владимир Васильев еберуімен 20 март күн күндізгі 11 сәтте бас қаладың достық үйінде өткөрігі қаралады деген тоқтастыру бар. Тоқтастыруға көре еберуде көплеген сораулары көтерілмеге қаралады. Мәнелі болғанлардың бірісі социалдық тармағы болмаға керек. Милеттерді қош көруден алып, дағыстаншылардың оңайлы осықта яшауларына дейім. Дағыстан риясы болса, еберудің текстілі трансляциясын беріп тұраяқ екен. Ондан басқалай болып, сайтларда ем агентсіз болдың социалық ұрықларында көрсету трансляциясын қарамаға да амалар бар деп, бізді айтып озбаға сүйеміз. Дағыстан Республикасының басы Владимир Васильевтің етекшілігімен Дағыстан Республикасының қорқынышсыздық советінің ені болып өткен Ем оның күн кезегінде карьерлердің законсыз әрекет етулерін тайдыру бойынша врас органдарыман алына таған шаралары деген сорауы ортаға салынып қаралған ем ой тоқтас етілген. Василиптің айтуы бойынша сорау бек мәнелі. Законсыз жосықта карьерлермен байырлық еті тағанлар табиатқа үйкен зарар келтіреділер. Ем енден армаған онды затты ебермеге кереги жоқ. Ем болмас. Табиат ресурсларын аялап сақлау әлгі заманда бәріне де керек ем белгілі. Әлі бізде бұл сорауды өз орағына жіберіп қойылғанын белгілемей болмаймыз, дейді ол. Күнәлілер табылар, ем олардан қаты сораулар да болаяғына ешбір шекте жоқ. Ондан соң сөз жиында 112 деген бірлік номері бойынша экстренный оператив службасын республикадың бәрі ерде шақыру службасының әрекетін игілендіру ем өстіру ақында бардырылған. Ем Васильевтің айтуы бойынша
әлігі технологияға салынбаға қарыш өзін ақламаға керек. Служба құлығын игілендіру, ем өстіру керек. Ем ол үшін бізде бәрі әлдер де ем амалар да бар. Тек оларды біліп құлану бек яваплы болып қалады деген өзінің сөзін тамамлай келе. Бабайұртта машина трактор компаниясы ашылған ем әрекетін бардырады. Дақ агропром знап АОСының баспасы білдіре таған кепті компания болатаған Северный деп аталған компаниясы Бабайұрт районында ашылған. Ашу шарасында Дағыстан Республикасының правительство председателінің орын басары, Дағыстан Республикасының ауыл хозяйства ем сауда министрі, солай оның бірінші орын басары Әділхан Ганакаев, район басы Елдар Карагишиев, Мин Мелибот Хоз, ФГСУ директоры Залкип Курбанов, ем сондай басқа елдастар ортақшылық еткенлер. Делегация мұнда түскен техникаман танысу еткен. 6 вектор 140, 1 вектор 450, 1 де пылесес 218 бен болып. МТС башылары өз ағынан түскен техникалардың басқалықлары, незатқа құлланыла тағаны, трактордың күшілері, ем сондай басқалар затлары ақында қызықыл кепте хабарлы етіп алғанлар. Бабайұрт районы республика ішінде үйкен ауыл хозяйства районларының бірісі. Мұнда продукция болдыруман 2000 ауыл хозяйства болдырушылары кәрлейділер. Сосында техника болуы район үшін үйкен мәнелі емендігісі оларды игі етіп құллану да керек деген өзінің сөзінде Жолдас Карагишиев. Бүгін ауа әлдері қалай болаяқ екен. Әлі соның ақында да айтып озбаға сүйер едік. Дағыстанның гидромет орталығы білдіре таң кепті, күндіз ауадың жылылығы 9 градусқа дейін жетіп тұрмаға амалы, түн ортасында болса 4-5 градусқа етейік. Асылында ауа ашық бұлытлы болмаға қаралады. Дымқылық 64%-ден алып 90%-ке дейін етіп тұраяқ. Елді сырт күн батардан алып еседі, ең оның күшілігі секундада 1-2 метрден алып 3 метрге дейін етпеге болаяқ екен. Күн көзінің тұбуғы бүгін 5 сәт 54 дақиқада болған, ең оңуы болса 18 сәт 1 дақиқада болмаға қаралады. Соныман күннің ұзындығы бүгін 12 сәт 7 дақиқа. Теңізде судың елілігі сосы бақыт 9 градус болып тұры екен. Біз соңғы хабарларды бердік.